Şimdi buna şoğurlanan kalk, kalkoz vakti olgan, kalkozdan en sakozga aynı alganşa, jet sakozun biri bol, osa Kıttay Attıgölünde ol aul osunda konsan otıran o. Alğı endi, her kim özün mal şarbaşılığı menen, jağağı sonday tirşilik közü menen, osı arada otırıp balganda, keşegi hükümet jağağı her neyde geldi mekenlerde biriktirip, sakozga aynalgan kezde 1962 yılı. Osıradan жаңа орыстар кел. Со сақпозды осыраны ашқан негізінде бұлардан ашпау керек еді. Бұл қырға қарай шығу керек еді, бірақ мына өзі осыраны ашқаннан кейін бұл Аралтөбе атауы болып қалды. Бұрыннан Аралтөбе. Өйткені біздің айналамыздың барлығы мынаяқтан Бақсай өлкесі сағасы. Мынаяқтан жаңағы мынау Талсайдан құяды, Өтеш дейміз, Ырғыз өзені құяды. Сол өзеннің барлығы айналып, бізді айналып өткеннің себептен Аралтөбе атанған. Мына су тасыған кезде өзі Аралда кішкентай Аттыгөлінде жерде ғана тұрады бұл ауыл, бірақ су басу қаупі жоқ. Сонымен атауы сонымен аталып кеткен. Енді біздің өлкенің байлығын айтатын болса, мысалы біз енді мынау осы 300-дің биі, соңғы биі Былшық атамыз. Балшықты енді танымайтын адам жоқ. Бұл негізгі атауы Сейіт Ола Құтаяқ Балшық би дейді. Ол мына билікке араласқан ерте 13 жасынан. Ол Балшық бидің де енді тегі өзі емес, ол мына Сейіт атамыздан. Ол 300 жантайлақтың ішіндегі Сейіт деген бабамыздың баласы. Ол кісі өмірі сол балаға зар болып жүріп, осы Балшық өмірге келген кезде 9 жасында жоғалып кетеді. Сол жоғалғаннан бастап соны енді ел болып іздеп таба алмай, сол бір кісі әулие соған жүгінеді. Сол келіп жаңа бір сайдың судың бойында жағада сорға көміліп жатқан жерден барып бұны тауып алады. Сонда бет аузының барлығы жаңа сор Балшық басып кеткен екен. Сол кезде бұны жуындырған кезде екі көзінің жаңа Балшығы да алмайды, Балшық та қалады. Сосын айтқан ғой, бұл тегін емес, бұл қара бораның аунаған жерде жатып қалған екен. Сол себептен бұны мен өзім емдеймін, өзім жазып шығарамын, бірақ бұның атын енді Балшық деп өзгертесіңдер, Құтаяқ негізінде. Сонымен Балшық биді алып кетіп, ол кісі 13 жасқа дейін жаңағы бағып, өзі сондай бір дұрыс жолға салған екен. Сол 13 жасынан бастап билікке араласқан. Сол кешегі біздің мына үш бидің соңғы биі Балшық би болып атанды. Қазір бұл кісінің енді кесенесі біздің мынау Қаратап өңірінде Ақтөбеге қарай шыға берісте где-то 6-7 шақырым жердің көлемінде биік қырдың үстіне орналасты. Енді бұл нені біздің осы Аралтөбе өңірін алатын болсақ, бұл өте бір енді әулиелі атағы елге кең жайылған жер. Өйткені біздің енді мынау шағымызда жаңағы Балшық бидің кеседе несі қорымдары, бабалары жатса, енді мына оңтүстікке қарай біздің жаңағы Қоянбай дейтін бабамыз жатыр. Ол да бір мықты әулие болған, ол елді елге, жерді жерге көшірген сондай атағы шыққан бабамыз. Енді мына жерден жаңағы не қылатын болса, бәйбіше дейтін анамыз болған. Бұл бәйбіше біздің Нұржан деген жаңағы бай бабамыз болған жантайлақ ұруы. Ол кісінің енді мыңғырлаған жылқысы сол 300 бас жылқы айдаған дейді. Одан асқан бай болмаған, соның келіні жалғыз. Сол бәйбіше анамыз осы біздің өзі мына Басқа қарай бөлігінде жатыр. Одан әрі қарай Бақсайыс деген қожа, ол негізінде жаға қорғандық. Ол бір енді жаңағыдай жорықтан келе жатқан кезде осы біздің өңірде өмірден өткен, сол себептен Бақсайыс атанған. Енді бөтен неге келетін болсақ, бұл өмір біздің өте бір кешегі сол үкіметтің кезінде ең ірі сақпоздардың бірі болып ашылды. Біздің мал шаруашылығы да егін шаруашылығы да бірдей жүргізілді. Біздің енді өңірде осы сақпоздың көлемінде 25 мың гектар жер көлемі болды. Соның ішінде 16 мың гектары жаңағы егіс көлемі болды, қалған 7 гектар осы ауыл шаруашылығына берілген мал жайылымының несі көлеміне айналды. Жаңағы бізде әр түрлі дақылдар егілді.
Sonunda indi keyinge osu 76-77 yılları bizler Ray İspesos mal bordaklau şarvarşılığına aynalıp kettik.